қалайсыздар? Бүгін тәбеншеге лаваш жасап, лаваштан донер жасаймыз. Сондықтан жарайсың деген белгі қойып, арнаға жазылып, видеоны соңына дейін көріңіздер. Кет. Иә, дұрыс естідіңіздер, лавашты қазір сіздермен бірге дайындайтын боламыз. Бірінші бізге мынандай бос табақ. Нерден қарап отырсаңыздар болады, қанша грамм қосып отқанымды. Ең бірінші ұн қосамыз. 350 грамм. Бізде соңғы ши қалды. Последний шанс. Жанды! Енді осының үстіне 1 столовая ложка тұз. Прям оның үстіне салып жібересіздер осылай. Су құймай тұрып араластырып аламыз. Біз қазір 200 грамм ыстық су құямыз. Міне суымызды құйып алдық. Енді осының үстінен тағы да 2 столовая ложка шит май, яғни күнбағыс майын құямыз. Каналға жазылып, және осындай жарайсың деген белгі қойып, комментарийға өздеріңіздің ойларыңызды, не болмаса ұсыныстарыңызды жазып кетіңіздер. Мен үшін өте маңызды. Өздеріңіз көргендей кесіп дайындап қойдық, майды да құйып қойдық. Қазір май қызғанша тестамыз дайын болып қалған екен. Енді қазір бөліп, бәрін топта дайындап қойып. Ортасынан бір бөлейік, 150-ден 4 лаваш. Онда получается, мынау 150 болды, мынау 150 болды. Сіздер рестораннан жеп жүрген бүкіл фриға осындай приправа қосылады. Санта Мария. Бәрі зор. Негізінде далада түсірген вообще бөлек атмосфера, табиғат, сирен, дала. Бірақ бүгін сәл күн салқындау. Енді пока что менде далада стол жағынан, ана жағынан условия болмай тұр, что үйде түсірген нәрсе далаға түсіру үшін. Енді бұл уақытша нәрсе. Скоро уже почти 100% бүкіл тамақты далада істейтін боламыз. Сондықтан тіркеліп, қолдауды ұмытпаңыздар. Мен үшін маңызды. Донеріміз дайын болып қалды. Енді кесіп қалай шыққанын міндетті түрде көретін боламыз. Дайынсыздар ма? Виді тараздағы донеркалардың донеріне сәл кемеді деген болмаса, бірақ по вкусу дәмі мен ойымша даже лучше болды. Енді нерде мен кеш майонез қосып салдым, негізі белый чесночный соус қосып істеуге болады. Оны келесі видеода істейтін боламыз. Жарайсың деген белгі қойып, арнаға жазылып, міндетті түрде комментарийға өзіңіздің ойыңызды жазып кетіңіз. Қалай, қолымнан келді ма тура донеркадағыдай донер жасау үй жағдайында кемеді ма, міндетті түрде ойыңызды жазыңыз. Мен үшін қызық, және арнаға жазылыңыздар. Мен үшін өте маңызды. Келесі видеода жолыққанша бәрі жақсы болады.